Қайырлы күн, достар, қалайсыздар, қалдарыңыз қалай? Бізде жаңадан пранк, кеттік. Сәлеметсіз бе? Маған 2 самса, 2 беляши и бір не, тандырный самса. А, самса сатпайсыздар ма? Мына жердегі самса сатады деген, мына жақта не? Самса сатпайсыздар ма? Мынау ше? Вообще жоқ па? Анда үйден алып келген тамақ жоқ. Просто қарным ашып тұрады да. Маған ана жақты көрдім, просто қымбат екен ана жақтағы. Білмеймін, арзан самса деп мына жерде жазылып тұр екен да. Жарайды онда, жақсы. Рахмет. Керемет, керемет. Күшті айтады екенсіз. Ұнайды маған. Атам есіме түсіп кетті. Атам есіме түсіп кетті. Атам кезінде өстіп гитара шертіп отыратын ғой өзі. Мен де әжемін. Нешедесің? 16-та. Менің немерем 15-те. Немерем жас. Атам өстіп шертіп отыратын ғой өзі, жаңа алыстан көріп қалдым да. Бәріміз кетеміз. Енді міне 60-тағымыз қазір. Жоқ, атам тірі әлі. Просто неге кетіп қалған ғой ауылға? Сол үшін ғой. Тірі, аман есен, Құдайға шүкір. Шүкір де, шүкір. Нешедесің сен? 16-та. 16, жоқ, атам нешеде? Атам 76-та. Менің шешем 80-де. Менің немерем жасы 8-де әлі жылайды, кешке жақын іздейді мені. Келмесе жатарда жылайды. 2 есе үлкен содан 8. Жылама, тірі, Құдайға шүкір, тірі, аман есен жүре берсін. 100 жасасын. Рахмет, әбі. Ауырмасын. Жарайды, рахмет, тәте. Жарайды. Сау болыңыз, жарайды. Сау бола ғой, жаным. Аға, кешіріңіз, мына жерден танктың кілтін көрмедіңіз бе? Кілт, мына жерден кілт көрмедіңіз бе, танктың кілтін? Танктың? Е. Танк несі тағы? Танк ше, танк айдайтын. А? Көрмедіңіз бе? Мына жерлерден мынаны алып қарасам бола ма? Қара, қара, дұрыстап қара. Сол бір жерге түсіріп алдым ғой деймін, сол танктың кілтін таппай жатырмын. Мына қосаған танк. Танктың кілтін сұрап жатыр да үйдегі мамалар. Шын? Ау? Бірдеңе дедіңіз бе? А? А, бірдеңе деп айтқандай болып естілді да жаңа. Просто жаңа достарыммен сөйлесіп келіп, өзімге қиялдап кеттім да. Бағана бірдеңе деп айтқаннан соң ойланып келе жатқанмын ғой. Ештеңе демедіңіз бе? Бәсе бірдеңе дегендей болды да. Демедіңіздер ба, точно? Просто соңғы кезде көп өсектейтін болып жүр да мені. Онда артымнан сөйлеп, қазір сондай болып жатыр да. Жарайды. Бәсе. Я ертең қайтамын Талғарға қарай. Можно, да? Иә. Сол. Сол. Орал, мен білесің бе, ән жаттап алдым ғой, күшті бір ән. Айтып берейін ба? Анау бар ғой, Витстің әні бар ғой. Витстің әні. Анау, дом мой дос, айтып берейін ба? Дом мой достроен, но я в нем один. Хлопнула дверь за спиной. Ветер осенний стучится в окно, плачет опять надо мной. Күшті, иә, брат? Осыны жаттап алғам. Кеше текстін Гуглдан ашып қараймын да. Гуглдан ашып қараймын. В общем, осы текст шығады ғой ше. Күшті прям. Е, ұнады ма? Е. Сосын тағы да не бар ғой анау? Қай ән? Бір әндер бар еді ғой, құрсын. Анау бар ғой, Моргенштерннің фыт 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 фыт. Это вертоль, білесің ба? А, оны айтпай ақ қояйын, иә. Білмеймін, солар жаттап алғам кеше. Иә. Сол тұрсын. Тәтен түсір. Зуммен алсай. Анжет болды. Түсірсей бары. Да, братан, извините, где тут туалет, а? Знаете? Где? Вот так вниз пойдешь, ага. Биотуалеты. Вот вниз до конца иди. Вниз до конца, я же не успел. Где поблизости, не знаешь, что? Вот сейчас дойдешь вот до желтой, и вот туда посмотри, может там есть. А, вон там же есть, вот сзади. Подожди, все, все, нормально. Папам. Папам точно жұмыртқаны жұлады. О, жұмыртқа құрсын, басым жұлып алайын деп тұр ғой. Жұлады. Білмеймін ғой, алып шығып балалармен футбол ойнап, сол мына жерде ойнағам. Сәлеметсіз бе? Натуральный тон вот этот не поддерживает. Мына таудың портреті қанша теңге тұрады? 15 мың ба? Не ғой, тәте? Сіз андай бір кісінің портретін салып бере аласыз ба? 25 мың теңге. Адамның адам портретін, ә? Мен андай өзіме бір портрет салдырғым деп жүрген ғой ше. Андай бүйтіп киімдерін бәрін шешіп салып, андай не бар ғой, Титаник фильмі бар ғой. Жоқ, ондай салмаймыз. Ондай салмайсыздар ма? Просто сонда армандап жүрмін, кейін үйіме бүйтіп іліп қойсам ба деп андай залға қаратай. Ой, жаль. Тәте, мынау қай ауыл? Талгарский ма? Күшті екен. Мына асығып тұр едім да. Самокат қай жерге дейін барады? Қалай жағдай? Ассалаумағалейкум. Мына самокат қай жерге дейін бара алады? Мен больницаға бару керек, тез-тез. Ішім ауырып жатыр да жаман. Білмеймін. Жаман ауыр. Жеткізіп тастай аласың ба ана жерге дейін? Ана мына жерге дейін. Мына кішкене жүре алмай жатырмын да. Ана мына жерге апарып тастасаң болды. Не мына жер? Саламатсыз ба? Больницаға жеткізіп тастайсыз ба мені, ренжімесеңіз? Мә мен. А? Не можете? Ну хотя бы туда можно? Ай, просто больно мне. Ой, келіңіздер, көтеріп жіберейін. Келіңіз, көтеріп жіберейін. А сен қайда барасың? Мына жерге дейін барамын. Әкеңіз. Ты бы еще мне коробку помог? А? Пойдем коробку донесешь? Ой, мен мына жерге дейін барамын. Мен оңға қарай бұрылып кетемін ғой мына жерге. Ай. Мәңіз. Болды ма? Мен былай қарай кетемін. Кім брал? Ой, осы жерге көмектесіп жіберейін дегенмін. Жақсы, сау болыңыздар. How are you all doing? Go. Телефон жоғалтып, көп зат жоғалады қазіргі заманда. Басын жоғалтпаса болады адамдар. Главный бас болса болды. Бас болса болды, телефон, сағат, мағат, қоян қалай жоғалттым дейді. Аға, алыңыз. Келе жатыр ғой оң жақ. Екеуіне сен оң жағынан сол жағынан, давай. Кому вам? Обоим. Привет, давай. Давай, давай. Нет, это нельзя дать. Просто этот. Просто играем. Нам туалет нужен. Ну просто они влажные, мы сушим их. Быстрее. Ну, быстрее. Чё быстрее? Мы сушим их этот. Влажные. Зачем? Не, мы не работаем, просто сушим их. Они влажные. Сыртып алдым мен тағы. Бүйтіп жүргенше. Әй, мужиктер келе жатыр. Қолына мүлдем ұстатпай қоясың. Ұрса сен ұратын жоқ болып. Эмоция жоқ мыналарда, а? Мына аласаңыз тәте. Мына аласаңыз тәте болды. Аласаңыз болды. Мына. Аласаңыз. Играть на гитаре, у нее именно слух есть. Извините, пожалуйста. Где здесь туалет? Не подскажете? Я не знаю. Честно. Магнум будет. Где? Вон там. Да, она именно клавиш. И вот сюда иди, вот на угол. А, все, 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 не надо. Да, вот именно. Нет, она именно, понимаешь, у нее гитара, струны, вот это все, она. Панктың өзі сақтасын. Панк деген бәле бар тағы да. Иә, иә, иә. Дұрыс. Панк деген хуйня ол. Қатын айдайды дегенде, қатын сүйейін. Кілті болмаса танкін хуй біреу от алдырады. Танк кілтсіз ол қалай ол от алып жүрмейді. Бопты енді аға, іздеймін мен мына жерін. Көріп атсаңыз звондайсыз ғой нөміріме. Номерім жаттабаңыз оңай. 777 77 77 дейсіз. Айтпа номер ешкімге. Только 7-ден аға. 7-7 деп жаза бересіз, болды, звондайсыз, тауып аласыз. Мынандай жерлерден бір тауып алсаңыз айтасыз ғой. Иә, қарайын. Боп, басқа жақты қарайын аға, бопты. Рахмет. Сонымен достар, пранкымыз өз мәресіне жетті. Сонымен достар, пранкымыз өзінің Сонымен достар, пранк өзінің мәресіне жетті. Кімге мен пранктың соңында пранк деп айтуды ұмытып кеттім. Бұл пранк болатын. Бірақ ешкімге айтпадым мен пранк деп. Сол себепті бұл пранк болатын. Иә. Мына эскалатор ма? Экскаватор ма? Кімдікі екенін білмейміз. Иә. Жин фон болатын де. Идеальный фон. Әдемі болсын деп түсірдік. В общем, сол. Қош, сау болыңыздар.